Қазақстанда алғашқы адамды коронавирусқа қарсы вакциналау Қазақ ұлттық аграрлық университеті жанындағы халықаралық вакцинация орталығында жүргізілді. Екпе алған алғашқы қазақстандық орталық директоры Қайсар Табынов болды. Оған COVAX 19 атты препарат енгізілді. Вакцина Австралияда жасалған және қазіргі уақытта клиникалық сынақтардың бірінші кезеңінен өтуде. Бұл препараттарды жасаумен көптеген ғылыми ұжымдар, институттар, компаниялар атсалысқан болатын. Оның ішінде отандық вакцинамен біздің мамандар да жұмыс істеуде. Қолдануға дайын үлгілер де бар. Бірақ бұл жерде зауыт факторы өте маңызды, өйткені өкінішке орай инфекция адам өмірін алып кетіп жатыр. Сондықтан Қазақ ұлттық аграрлық университеті жанындағы халықаралық вакцинология орталығы балама шешім ұсынады. Белгілі болғандай, Қазақстанда өз вакцинасын Жамбыл облысының Отар кентінде орналасқан биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты әзірлеуде. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.